Армыстар, құрметті көрермендер, сұхбат бағдарламасында біз бүгін мемлекеттік жекеменшік әріптестіктің қазіргі жағдайы және болашағы жайында әңгіме өрбітеміз. Студия қонағы мемлекеттік жекеменшік әріптестік орталығының атқарушы директоры Толым Әдепхан. Толым мырза, студиямызға қош келдіңіз. Алғашқы сұрағым, бизнестің сан алуан түрі бар. Не себепті осы мемлекеттік жекеменшік әріптестік секілді ұзақ мерзімді инвестицияға бизнесмендер қомақты қаржысын бағыттау керек? Мемлекеттік орган емес, жалпы бизнес тұрғысын айтып бересіз бе осыны пайдасы жөнінен? Негізінен қазіргі уақытта мемлекет тарапынан көптеген жеңілдіктер жасалып жатыр бұл бағытта. Мысалға біз алатын болсақ, көптеген жобаларда инфрақұрылымды дамыту бағытына бағытталған жобаларда көбінесе инвестицияларды қайтару, операциялық шығындарды қайтару мәселесі жолға қойылған. Онымен қоса мемлекет тарапынан осы жаңағы инфрақұрылыс аясында кейіннен жеке кәсіпкердің көрсететін қызмет пен тауарларды үкімет тарапынан толыққанды игеру мәселесі алға қойылған. Яғни бұл тараптан бизнеске дегенгі ең маңыздысы ол, яғни бизнес өзі бұл жобалар мемлекеттік жекешелік әріптестік жобаларына кіре отырып, тікелей мемлекет тарапынан берілетін барлық қолдауларды қолдана отырып, өзінің деген жоба аясында туындайтын кез келген шығындардың алдын алуға жақсы себеп болып табылады. Яғни бизнес әрқашанда тек қана мысалы мемлекеттің мойнына отырып алмай, онымен қоса өзінің де қосымша жаңағы өзінің идеяларын дамытуға кең ауқымды қолданысты жүргізіледі қазіргі уақытта мемлекеттік жекешелік әріптестік. Ал тағы да алатын болсақ, көбінесе қазіргі уақытта біздің қазақстандық бизнес өкілдерінің арасында, яғни осыған дейін мемлекеттік жекешелік әріптестік аясында емес, бірақ жекеше өздерінің бизнестер жүргізген бизнестер бар. Яғни сондықтан да бұл жақта мемлекет тарапынан мысалға даму қоры бар, және де бизнестің даму жол картасы бар 2025 жылға дейін. Солардың аясында жаңағы несиемен қамтамасыз ету, яғни осы мемлекеттік жекешелік әріптестікке жобаларға кіретін бизнесмендерге төменгі пайызбен несие беру мәселесі де қарастырылған. Бұл бағытта енді кез келген бизнесмен өзінің болашақтағы бизнесінің ауқымын үлкейтуді көздейді. Сондықтан да бір жағынан қарасақ, яғни бизнес мемлекеттік жекешелік әріптестік жобаларына қатыса отырып, ол өзінің бизнес ауқымын үлкейтеді, және де мемлекет алдындағы өзінің әлеуметтік парызын орындайды. Яғни халық алдындағы кез келген уақытта, осыған дейін де біздің мемлекет тарапынан көптеген көмектер болды бизнесті көтеру мақсатында. Яғни мемлекеттік жекешелік әріптестік енді бұл тарапта бизнестің өзі мемлекеттің жаңағы халықтың әлеуметтік әл ауқатын көтеруге өзінің септігін тигізеді деп ойлаймын. Жалпы қай салаға көп қаржы құйылып жатыр? Яғни қазіргі уақытта ең басты салалардың бірі ол денсаулық сақтау саласы, және де білім беру саласы. Мысалға енді нағыз тұрғыдан келетін болсақ, қазіргі уақытта білім саласы, мысалға балабақшалар дейміз. Балабақшалардың қазіргі 40% мемлекет, Қазақстан аумағында 40% ол жеке меншік. Яғни олардың көбісі мемлекеттік жекешелік әріптестік аясында жасалған. Және де кейіннен осы 6 мамыр күні біздің премьер-министрдің тапсырмасымен қазіргі уақытта осы мектептер құрылысы байланысты мемлекеттік жекешелік әріптестік жобасын қолға алынып отыр. Яғни қазіргі уақытта Атырау облысында, және де басқа да облыстарда жаңағы жобалар іске асырылып, қазіргі уақытта конкурстық процедуралар өту жөнінде 9 мектеп бар Атырау облысында қазір өтіп отыр. Яғни және де екіншіден ол денсаулық сақтау саласы дейміз. Денсаулық сақтау саласы ол, яғни бір жағынан біз білеміз, мемлекет әрқашанда осыған дейін өз қаражатын құйып жаңағы денсаулық сақтау саласының инфрақұрылымын дамытуға қаражат жұмсап келді. Бірақ алайда кейінгі 2-3 жылда бизнес тарапынан, яғни жекеменшік клиникалар тарапынан осы өздерінің жаңағы басқа облыстардағы бизнесті дамыту аясында мемлекеттік жекешелік әріптестікке көптеп жаңағы қызығушылық танытуда.
Осы жалпы мемлекеттік жекеменшік әріптестіктің заңы бар, бір соның аясында жалпы шетелдік инвесторларды тарту мәселесі қаншалықты бір жолға қойылған? Олардан жалпы қызығушылықтар бар ма? Және бір сұрағым, шетел капиталының ішкі нарыққа тартуда бұл механизм қаншалықты пайдасы бар? Яғни негізі заңнамалық тұрғыда барлық жаңағы тараптың барлық мәселелер шешілген бізде, және де біздің қазіргі мемлекеттік жекешелік әріптестік заңнамасы өзі ағылшын тіліне аударылған. Онымен қоса біз жаңағы осы 22 мамырдан бастап бір терезе кеңсесін құрдық мемлекеттік жекешелік әріптестік орталығы ішінде. Яғни бұл терезенің жұмысы, яғни негізінен ол инвесторларға көмек көрсету тек қана қазақстандық бизнес өкілдеріне емес, сонымен қатар шетелдік инвесторларға да толыққанды жаңағы ақпараттық көмек. Онымен қоса негізі егер де жобаға қызығушылық танытып сол жоба туралы мәлімет алғысы келсе, тікелей біз арқылы жұмысты атқарады. Яғни ешқандай жаңағы мемлекет органдарына барып тікелей олармен сөйлесіп жаңағы ондай ешқандай жұмыс жасаудың қажеті жоқ. Яғни тікелей бізде өзіміздің веб-сайтымызды толыққанды, яғни кез келген жобаны таңдап базадан, яғни сол кез келген жобаға сұрау жасай алады кез келген инвестор. Яғни егер де сұрау ағылшын тілінде жасалса, біз толыққанды құжатты ағылшын тілінде дайындап береміз. Оған жауап беретін мамандарыңыз да бар. Әрине, қазіргі уақытта иә бар. Жалпы мына енді өңірлер мәселесіне келсек, мына өңірлердегі жобаларда мысалы бірінде жеткілікті, бірінде тіптен жоқ болып жатады. Бұл неге байланысты жалпы? Өңірлердегі өңірлер мәселесін айтамын, жобалар. Негізі бұл мәселе бізде өзімізде мысалға қазіргі уақытта өңірлердің мемлекеттік жекешелік әріптестік жобаларын жасауда өзіміздің рейтингті жүргіземіз. Яғни ол әр ай сайын қарастырылып отырады, қайта қарастырылып отырады. Яғни бұл тікелей әкімдердің жаңа осы мемлекеттік жекешелік әріптестік механизмін қолдаудағы қызығушылығы болып табылады. Егер де мысалға көбінесе бізде қазіргі уақытта қандай осыған дейін бір әкім жұмыс істеп келеді, яғни мемлекеттік жекешелік әріптестік аясында жобаны жасап келген кезде келесі әкімнің көзқарасы басқа болуы мүмкін. Соған байланысты біз әрқашанда, яғни әкімшіліктерге, сол әкімшілік аумағында жұмыс істейтін барлық қызметкерлерге оқу әдістерін жүргіземіз, яғни толыққанды заңнамалармен таныстыру, жобаларды қалай жүзеге асыру керектігі. Алайда қазіргі уақытта кейбір облыстарда жаңағы мысалға білім саласында көп болып, бірақ басқа салада азырақ болуы мүмкін. Яғни ол сол жаңа облыстардың тікелей әкімнің қай саладағы мықты екенін көрінеді. Толы мырза, енді мына соңғы сұрағым болсын. Мысалы біздің елде кез келген, жалпы қандай елде болсын, бір қандай да ірі жобаны іске асырар кезде шетелдік тәжірибеге мойын бұрады. Енді жалпы республикалық орталық болғандықтан сіздер енді шетелдермен, басқа органдармен тығыз байланыстасыздар. Сұрағым келген, мына осы жалпы шетелдіктер біздің практикамызбен санаса ма жалпы? Жалпы негізі әрқашанда шетелдік, мысалға шетелдік әдістер, яғни мемлекеттік жекешелік әріптестік жобаларын жасауда әр мемлекеттің өзінің жолы бар. Біздің Қазақстанымызда өзіміздің бағытымыз бар, сол бағыттан келатырмыз. Яғни көбінесе шетелдік мемлекеттерде мемлекеттік жекешелік әріптестік жобалар ол үлкен инфрақұрылымдық жобаларға бағытталған. Ал біздің Қазақстан аумағында біз мысалға қазір айтамыз 1265 жоба әртүрлі сатыда дайындау сатысында тұр. Яғни олардың 600, мысалға енді 9 жоба ол үлкен ірі инфрақұрылымдық жобалар, кәдімгі республикалық деңгейде жасалып жатқан, ал қалғанның барлығы жергілікті органдардың өздерінің бастамасымен жасалып жатқан жобалар болып табылады. Яғни олар орта және кіші жобалар болып есептеледі. Енді Қазақстанның осы біздің қолданатын әдісті басқа мемлекеттер қолдайма деген сұраққа жауап келетін болсақ, яғни біз осыған дейін Біріккен Ұлттар ұйымының ұйымдастырған көптеген іс-шараларына қатыстық. Сол іс-шараларда біздің осы Қазақстан Республикасының МЖ жолындағы жаңағы әдісін көрсеттік.
Яғни, көбіне, мысалға, біз кез келген презентацияды көрсеткен кезде, 2015 жыл шақ жоба болған Қазақстанда. Заңнама қабылданған уақыттан бастап. Ал 2018 жылы 308 жоба. Сонда, сонда барлығында сұрақ болды, қалай? Яғни, бұл сұрақ қызықты ғой. Иә, қызықты. Қалай тез қарқынмен өсіп отыр? Яғни, біз көбінесе мысалға қазіргі уақытта біздің қалай біз толыққанды нарықты сараптама жасаймыз. Яғни, сол нарықта қандай инфрақұрылымдық немесе кез келген қызмет, мемлекеттік қызметке жетіспеушілік болған жағдайда сол жобаға қарай көбіне жаңағы енді сол салада көбірек жоба жасауға тырысамыз. Яғни, сондықтан да біз мысалға осыған дейін жаңағы бағдарламалық мемлекеттік жекешелік әріптестік дейді. Бұл бізде жасалды, яғни ең біріншілердің бірі бұл балапан бағдарламасы болды. Яғни, оның аясында жаңа Қазақстанның көптеген облыстарында балабақшалар тапшылығы жоқ қазір. Және де екіншіден жасалған ол тағы да бір бағдарламалық МЖ, ол тікелей тағы да жаңағы білім министрлігімен байланысты, яғни студенттерді жаңа жатақхана орындарымен қамтамасыз ету. Яғни осы 2021 жылға дейін қазіргі уақытта біз осы толыққанды студенттерді жатақханамен қамтамасыз ету мәселесін шешуге көбін тасалып отырмыз. Ал тағы да онымен қоса, яғни біз жаңа денсаулық саласын ұмытпаймыз, әрине біз қазіргі уақытта осы барлық инфрақұрылымды бүкіл мысалы облыс пен жаңағы республикалық қалалардағы барлық жаңағы ескірген инфрақұрылымдарды қайта жаңарту, яғни үлкенді кішілі жаңағы больницалар дейді, ауруханаларды жаңарту мәселесі де қозғалып отыр. Толым мырза, шынымен де тыңдап отырсам, өте үлкен әрі ауқымды жобалар атқарып жатыр екенсіз. Жұмыстарыңызға табыс тілеймін. Сізге арнайы келіп бізге сұхбат берген үшін алғыс айтамын. Құрметті көрермендер, естеріңізге сала кетейік, студиямыздың бүгінгі қонағы мемлекеттік жекеменшік әріптестік орталығының атқарушы директоры Толым Әдепхан. Аман саулықтар жүзгенше.